Діннің өзі қолмен ұстап, көзбен көретін нәрсе болмағандықтан, оның өзі қандай да бір адамның санасында немесе іс-қимылдарында бір жақсы моральды адамгершілік әрекеттерге бастауы керек. Егер адам тек сыртқы көрініске мән бере бастаған кезде, ішкі мазмұнды ұмыта бастаған кезде, ол діннің бағанағы моральдық құндылықтарға деген итермелеуі, сол құндылықтарға деген құштарландыруы азая бастайды. Яғни адам сыртқы көңірсітпен ғана қалып қояды да, діннің негізгі мақсатын түсінбей қалады. Ислам дінінің өзінде мүмин адам мен мунафих адам деген бөліп қарастырады. Мунафих адам ол сыртқы көрініске көп мән береді де, ішкі мазмұнға ішіне сенбейтін болады. Қожа Ахмет Яссауи болсын, абай хакімдердің барлығы пайғамбарлардан бастап осы ішкі мәнді ешқашан сыртқы мәннен бөлек қойған емес, керісінше ішкі мәнді сыртқы көріністен де жоғары қойған. Адам зат баласының ең үлкен жетістіктерінің бірі ол ғылым. Және ғылыми даму, осы күнге дейін жеткен барлық мәдени болсын, неше түрлі ашылымдар болсын, бұның барлығы ғылым мен білімнің арқасында болған нәрсе. Діни себепті осы жетістіктерден бас тарту, немесе осы өркениеттен бас тарту бұл әсте дұрыс болмайды. Керісінше, дінде, әсіресе ислам дінінде ең алғашқы аяттың өзі оқу деп басталуы, осы жетістіктерді, осы жаратушы тарапынан жасалған заңдылықтарды ғылым арқылы игеру бұл басты орында тұратын нәрсе.